Біздегі дәстүр болған. Бір күні оған Ишая пайғамбардың жазған кітабын оқуға ұсынылды. Ол кітапты ашып. Тәңірдің рухы үстімде, себебі Тәңір мені жаруларға ізгі хабар айтуға тағайындады. Ол мені тұтқындардың бостандық алатын, зағыптардың көретінін хабарлау үшін, езілгендерді қамаудан босату үшін, және Тәңірдің кешірім беретін мейірімділік жылы жариялау үшін жіберді. Делінген жерін тауып, оқып берді. Иса кітапты жауып, қызметшіге қайтарып берді де, орнына отырды. Ғибадатханадағы бүкіл жамағат оған көз тігіп қарады. «Сіздер естіген осы сөздер бүгін орындалды», деді ол. Сол жерде болған кезінде Иса Құдайдың адамдарға деген өзгермес берекесін білдіру үшін оларға көп жақсылық жасады. Ол әрқашанда «Мен өзімнің еркімді емес, көктегі әкемнің еркін, Құдайдың еркін орындау үшін келдім», дейтін еді. Исаның жасаған таңға жайып істері бізге Құдайдың қандай екенін түсіндіреді. Бір күні Иса шәкірттерін ертіп қайыққа мінді де, «Көлдің арғы жағына өтеміз», деді. Сөйтіп олар жөніп кетті. Жүзіп бара жатқанда Иса ұйықтап қалды. Сол кезде тау жақтан көлге қатты дауыл соғып, қайық толқынның астында қалып суға тола бастады. Қайықтағыларға зор қауіп төнді. Шәкірттер Исаға жақындап, Оны оятты. Ол тұрды да желге және судың долдарына тыйым салды. Сол сәтте олар басылып тына қалды. Ол шәкірттеріне, «Сенімдерің қайда?» деді. Олар үрейленіп аң-таң болып, біріне бірі, «Желіне суға жарық беретін бұл кім өзі? Олар оның тілін алды ғой», деді. Бірде Иса 5000 ер адамды және солармен бірге көптеген әйелдер мен балаларды тамақтандырды. Ол былай болған еді. Бір күні ол өзінің шәкірттерін ертіп алып оңаша жерге кетті. Халық мұны біліп, оның соңынан ілесті. Иса оларды қабылдап, оларға Құдай патшалығы туралы уағыз айтып, ауруынан жазылуға мұқтаж кісілерді сауықтырды. Күн кеш бола бастады. Сол кезде 12 елшісі Исаға келіп, «Сол, халықты таратып жіберіңіз. Олар жақын маңдағы ауылдар мен елді мекендерге барып, жатар орын мен жейтін тамақ тапсын. Біз құлазыған далада тұрмыз ғой», деді. Бірақ Иса оларға, «Сендер қайта тамақты оларға беріңдер. Бізде 5 нан мен 2 балықтан басқа ештеңе жоқ. Әлде мына адамдардың бәріне тамақ сатып алуға барайық па?» деді шәкірттері. Өйткені олар 5000 ер адам мен әйелдер балалар еді. Ал Иса шәкірттеріне, «Оларды 50-лінің топқа бөліп отырғызыңдар», деді. Шәкірттері олардың бәрін солай етіп топ-топқа бөліп отырғызды. Иса 5 нан мен 2 балықты қолына алып, көкке қарап тұрып, шүкіршілік етті де, оларды халыққа тарату үшін үзіп шәкірттеріне берді. Бәрі де тойғанша жеді. Қалғанын жинап алып, 12 дорбаға толтырып салды. Исаның бұл істегені әрине таңға жайып іс. Әлемді жаратқан Құдайға нан мен балықты жарату қиын емес қой. Иса қайда жүрсе де, құдіретті Құдайдың бізді қалай жақсы көретінін көрсетіп жүрді. Құдайдың құдіреті бойынша жын соққан адамдарды жазып,
денелеріне ұялаған жын шайтанды қуып шығарып жүрді. Бір күні Иса Қапарнаум дейтін қалаға келді. Онда ол бір күн болып адамдарға уағыз айтты. Ол Құдай берген билікпен сөйлегендіктен жұрт оның тәлім бергеніне қайран қалды. Мәжілісханада жын соққан адам бар еді. Сол адам қатты дауыстап: "Тоқта, Назареттік Иса, бізде не жұмысың бар? Бізді құртуға келдің ғой. Кім екеніңді білемін, сен Құдайдың киелісісің!" деп айқайлады. Бірақ Иса адамның бойында отырған жынға: "Үніңді өшіріп, бұл адамнан шығып кет!" деп зекіп тастады. Жын ол кісіні үйдің ортасына құлатып тастады да ешқандай зиян келтірместен одан шығып кетті. Сонда барлығы қорқып аң-таң болып қалды. Олар бір-біріне: "Әй, бұл не деген сөз? Ол жындарға билік етіп, күш қуатпен беріп береді, және олар шығып кетеді. Қалай беріп береді?" десті. Содан кейін Иса туралы хабар төңіректегі барлық жерге жайылды. Иса Құдайдың адамдарға деген сөзі, Исаның айтқанын тыңдасақ, Құдайдың бізге не айтқанын естейміз. Енді Исаның не айтқанына көңіл бөліңіздер. Өздеріңе байлық жинамаңдар. Мұнда оны күйе жеп тот басады. Суық қол бұсып кіріп ұрлайды. Одан да байлықты өздеріңе көкте жинаңдар. Сонда оны күйе де жемейді, тот та баспайды. Суық қол да ұрламайды. Себебі байлықтарың қайда болса, көңілдерің де сонда. Сұрасаң аласың, іздесең табасың. Есікті қақсаң, есік саған ашылады. Себебі әрбір сұраған алады, іздеген табады, және есікті қаққанға есікте ашылады. Араларында қай адам ұлынан сұраса тас береді, немесе балық сұраса жылан береді. Сонымен күнәқар бола тұра, бала шағаларыңа жақсылық істе қолдарынан келсе, көктегі әкелерің де сұрағандарыңды береді ғой. Құдай енді бар жүрегіңмен, бар жаныңмен, бар түсініңмен сүй. Бұл Құдайдың ең басты заңы. Және де тағы бір осыған ұқсаған екінші заңы бар: жақыныңды өзіңдей сүй. Сендер неке адалдығын бұзба деп бұрынғыларға айтылған әмірді естігенсіңдер. Ал менің сендерге айтатыным, кімде кім бір әйелге құмарлықпен қарап тұрса, ол сол сәтте-ақ өзінің көңілінде онымен неке адалдығын бұзған болады. Адамдарға үкім айтпаңдар, сонда сендерге де үкім айтылмайды. Адамдарды айыптамаңдар, сонда сендер де айыпталмайсыңдар. Қандай мөлшерде берсеңдер, сендерге сондай мөлшерде беріледі. Сен неге бауырыңның көзінде қылшықты көресің де, ал көзіңдегі бөренені байқамайсың? Немесе өз көзіңдегі бөренені көрместен, бауырым, кәне, көзіңдегі қылшықты алып тастайын деп, бауырыңа қалай айта аласың? Ей екі жүзді, әуел өз көзіңдегі бөренені алып таста, ал бауырыңның көзінде қылшықты содан кейін алып тастарсың. Бұлар Исаның сөздерінің кейбіреулері ғана. Исаның ең таңғаларлық сөздерінің бірі оның күнәларды кешіру қабілеті туралы айтқан сөз еді. Ол әр адамның күнәларын кешіру қабілетіне ие еді. Себебі ол Мәсіх. Оны Құдайдың өзі адамдарды құтқарып алуға жіберген. Бір күні Иса тәлім айтып отырғанда, Галилея мен Иудея өлкелерінің барлық ауылдарынан, Иерусалим қаласынан келген парышылдар мен діни мұғалімдер оның қасына отырды. Ал Исада ауырғандарды жазатын Тәңірдің құдіреті бар еді.
Bir neşe